қамды өнім алсын қуарлы отбасымның қамы қайтал айтам Біз Ақсеңгір ауылынан 3 отбасыны таңдап, оларға 30 қой және 2 ангус сиырын бердік. Жоба соңында қойдың санын көбейткен және сиырдың салмағын өсірген отбасы 10 миллион теңгеге ие болады. Бүгін 10 миллион теңгені жеңетін отбасын анықтаймыз. Бұл Құнар Плюс жобасының соңғы жарысы, соңғы шығарылымдарының бірі. Дәл осыдан 1 жыл бұрын Ақсеңгір ауылында дәл осы жерде 3 блогермен келіп, 3 отбасыны таңдап, сол кісілерге 30-30 қойдан беріп, осындай реалити шоу болады. Жобамыз осындай деп енді бастаған сияқты едік. Арада міне 1 жыл өтіп кетті. Қаншама қызықты сайыстар, қаншама қызықты шығарылымдар, біресе жылады, біресе күлді. Осындай әдемі жобамыздың соңына дейін келіп жеттік, өкінішке орай. Осындай керемет жылда, керемет маусымда бізбен бірге болғандарыңызға, бірінші көрермендер барлығыңызға көптен көп рахмет. Басымды идім. Ендеше осы шығарылымда біз не істейміз? Толағай отбасылық жарысы. Біз осы сайысты ең соңына алып қалып ек. Сайыстың шарттары да ерекше. Әр қайсысы бірінші 1 қой алады, 2 қой алады деген шарттар бар. Және отбасыларға кіріп, барлығымен қоштасып, осы жобамызбен қоштасып кететін боламыз. Бізбен бірге болыңыздар, қай отбасы 10 миллионға лайк, осы отбасы жеңіп кетсе екен дегендерді барлығын комментарияға жазамыз. Мен есім аңсаған, сол баяғы Құнардың жүргізушісі, біз шығарылымызды бастаймыз. Ақсеңгірге соңғы рет қадам басайын деп тұрмын. Тағы да бәріне сәлем, құрметті біздің сүйікті көрермендеріміз. Бәріне бір жалынды сәлем деп қойықшы, қолдарымыз көтеріп. Бергел. Біз бүгін Ақсеңгір орталық кинотеатрындамыз. ДК-да. Бұл әр жерде нәрсе бола береді. Бұл жерде кино өтеді, концерт өтеді. Бүгін біз кино көреміз деп шештік. Билеттеріңіз бәрі дайын, попкорнның бәрі дайын. Бүгін біз осы Құнар жобасының ең алғашқы шығарылымын қайтадан көретін боламыз. Еске алып, не болған еді осы бір сәл жексұрындау болып жүрген кезде. Жоқ, еще өте әдемі болып келіп едік қой сол кезде. Сендер, мен постоянно естіп жүремін, шіріп жүремін, постоянно. Мен күшті болып келдім, Біз әлі отбасылармен енді танысқан кезіміз. Жалпы осы жобамыз қалай басталды, қандай едік, және 1 жылдан кейінгі біздің бір-бірімізбен сөйлесуіміз қандай болды. Жалпы осы ауылдан не үйрендік, басында бір ештеңе білмей келдік қой, соны бір еске түсірейік деп. Сосын өзі ертең соңғы шығарылымдарда 1 жыл бойы осылар екен ғой деп бір сборник жинаймыз бір бөлек күшті қылып. Ал плейді менің қолым ауа, ол пульт болып есептеледі. Ондай жоқ па? Міне. Ал кеттік. Дауысын шығарамыз. Ауылға кино көрсетуге болады ғой бұлай, иә? О! Уже көркеп тұрған. Дауысын баспаймыз ба? Нормально ғой, жаңа күшті oldu ғой. Біздің дауысымыз естілмейді. Бәріне сәлем. Саған бұл Құнар Плюс жобасы, мен жүргізушімін. Ал бұл жоба не туралы? Мен сіздерге түсіндіріп кетейін. Біз қазір Ақсеңгір ауылының Жәнібек отбасын таңдаған едік. Қазір сол отбасылармен танысамыз. Эксперт болып тұр ғой. Бұл отбасыларға бізде кішігірім сюрприз. Ол біздің жұлдыздар. Жұлдыздар. Күшті жоба, өзімді сынауға келдім деп айтуға болады. Жаңа таланттарымды ашуға. Жалпы осы Құнар Плюс жобасына шақырту алғанымда өте қуаныштымын. Мына ауылда 1 жыл жүретін білген жоқ болса кезде ше. Уже бүкіл жерін білесің ғой, иә? Мына ауылда өсіп қалды қазір. Алғашқы қатысушымыз Абдрахимовтар отбасы. Абдрахимовтар отбасы. 2 ұл және 5 қыз асырап. Бірден шалбары өзгергенше көрінер ме? Шортайға секілді. Тұрып жатқандарына 40 жылдан асты. Мәссаған, отбасыларды таңдаған кезде мен негізі бірінші отбасыға түсем деп ойладым почему-то. Білмеймін неге екенін. Барлық отбасын көріп болғаннан кейін, шынымды айтсам, маған қатты бір айырмашылық болған. Айт десе ана, Дәуіт ағаның қорасының артында тұрған, ешкім біліп тұрған жоқ қой. Сонда мен маған апамның бауырсағы ұнады. Апамыз шайы күшті болды, иә? Апамен одан кейін Ол бізде 3-ші отбасы, иә? 3-ші отбасы. Одан кейін апам жоқ па? Апам бір ақ рет көргенсің ғой. Нөсерде уже жоқ апам.
осы жағы құрсын. Не айтарым білмей қалдым. Сәлеметсіздер ме? Біз Бутешевтер отбасынан енді осы блогерларды жалпы қарап жүрем. Осы жағы болмайды. Біздің отбасыға келген кезде білмеймін, енді қызық болатын Өзім қалам отбасы деген кезде мамалар ренжіген жоқ па жезқазғанда боласың ба сен деп. На видеоның өзінде біраз дайындалып білесіңдер ма? Атымда 7 балам бар. 5 қыз 2 ұл. Жүдетті бізді, жүдетті. Отбасын таңдады. Сабиркин 3-ші отбасы автоматты түрде Жан отбасын. Қазірден мен ана жеңшеммен бар ғой, нан пісіріп тандырда ішінде ана ағаммен қораның сыртына әңгіме айтамын. Кішкентай баланы бәрін суға жіберіп жұмсамайын ба сол? Кен жуам дейсің ғой. Оны неге сен мотивациямды бұзасың? Қатты семіз болып мұнымен ә? Сен кәдімгі отбасы болып тұрсың. Бітті екен тұр ода ке. Еще всегда заказ істей ма? Алло? Қалай жады? Давай, потом хабарласамын. Сөмкадан. Интервью алып Мақпай Боралбек осы Құнар жобасының қатысушымын. Ал құрметті отбасылар, құрметті Басылар. Басылар деп жүрген кезде. Одан отбасылар. Отбасылар деп жүрген кезде. терісінің астына чип саламыз. Маған кім көмектеседі? Мен көмектесейін ағай. Келіңіз. Очко жинап жүрген кезде Яда, білесіңдер ма? Үй жұмысына не бересің ағай дейтін, резко сұрайтындар болады. Очко набивать. Так, мынаны жоғалтып алыңыздар, ұстай тұрыңыздар, мен сіздерге ең алғашқы экспертный часть емес пе? Сен деп шықты. Дай деп тұр дейді. 2-3 теңгелік әзілдер айтып жүрген. Ну-ка, мә деш. Ал достар, Адам ұялап кетіп бара жылда, өзіңіз көргендей Ана айтпайтын емге өлсем де чип салу. Іште қалаға қарай, ауыл ішінде любой беш. Азенда, мал, пал. Ақшасын төлесе болды деңізші. Амаша таныш. Дарама қарайсың ба? Бізде андай әңгіме дарама қарайсың ба? Дарамадағы бір типаждар ма, примерно? Отбасылардың алғашқы тапсырмасы это қоршау салу. қора Әр салу. отбасыға жыл Қоршау, сайын қоршау, летний қоршау еді ғой. отбасын салып, құрастыру керек. Не деген әдемі локациялар, иә? Қоршауларды бағалап жеңімпазды анықтайды. Істемейді ғой қазір. О боже, какое мужчина. Я хочу от тебя 30 қой, чтобы 45-50 болған. Өлі 45-50-де асып кеттің ғой сен? Иә, прикинь. 25 па? Ай, сүйші. Қора деген не ол? Қора деген. 1 секунд қой ол. Күнде қора соғып жүрмін ғой мен. Айтыңдаршы қандай қора істеп берейін? Мынандай қора істеймін ба? Мынандай қора істеймін ба? Любой қора істеп беремін. Не керек? Амбициялар ұрып тұр бәрінің ішін. Бірінші күндер ғой енді. Қора байсабек. Анау қайсардың. Сап жақсы тайындалып келіп Қора отырған дегенмен алды. Бүгіннен бастап қырғу басталады. Садақ ату. Білмейміз ғой, бұл жақта пәкпіз ғой әлі. Иә да? Ойымыз пәк әлі. Қырыламыз деп ойламаймыз әлі. Потому что бізге айтқан жоқ қой бір қой деп. Мен нағызға өзім ренжіп қалғанымшы. Спокойно атысып жүрген еді, содан кейін бір қой деген кезде. Ату маманы. Бастатқа бәрі. Еще атысағаннан кейін айтты ғой. Бірінші орын алған Сабиркин бір қой алады. Вообще не істеген жоқпыз Бәке үшінші орын бір қой береді деген кезде нервім ауырды. Примерно. Аңсағандар желаниемен жүргізетін кездері ғой. Шоу атқанда мен бірінші рет садақ. Қазір иттір. Жүрсімді. Уайымдап. Мен жылап отырмын ғой. Дәл басында күшті қылып әңгіме айтып мен ойымның бәрін. Шыны ұстаз сол. Тартас! Және ұлы ханшайым Разия. Есентайға звондап бәріне айттым бар ғой. Это несправедливо деп. Самовнушение шығар. Ол дәке, ол жерде сөйлемейді. Мама да по-любому ше. Бірден кіріп келді, самовнушение ғой деп андай. Спокойствие ше. Атып өлектен алып атады. Қолмен тиіскен жоқ. Ай, не қиындығы бар деп. Ровно ма? Бит тұрып атқан ғой. Біріншісі мынаған тиеді, екіншісі қадалдым. Ортасына тигізу керек та. Қош, үшеуін тигізбедім ма немен? Бәсі кішкене икемделіп қалды мынау. Қора болып отыр ғой біздің қора. Дәкенікі онша емес деп ойлаймын. Деп андай басып жасасаң. Олар өздері айтқызды маған. А так мен олай ойламадым. Ана суын жеңілдеп істейміз, братан, жаңа айтқан нәрселерді.
Бар ғой деймін. Иә, негізі алюминийде ме біресе. Біз кетіп қалғаннан кейін бар деп айттым, бар деп айттым. Артынан бар ғой олар дейді, қарасай. Я bunu айтпайсың жаңағы. Неге? Бес прикол, бес камера бар. Не аманан кіргізбедіңіз? Нормально. Арандайды деді. Болды кетіп қалды уже. Комиссия кетіп қалды ғой. Неге баллонды қойып, неге бүйтіп қойып қойсаңыз міне. Енді жасайын деп жатыр. Баллонның ішіне шөп саламыз, ананы бүйтсеңіз өліп қалады еді ғой. Бүйтіп түстен кейін не қылып қалдыңыздар? Бар дүниені пайдаланбайды. Ойбай, андай. Кінәлі болып тұр ғой. Көрермендер көрді. Кінәледі ғой, действительно кінәлі ғой. Ол шетте су құятын, шөп салатын жоқ деп кетіп қалды ғой. Ренжіп айтып отырсың ғой прям. Главный бар ғой негізі. Комиссия келе жатыр, комиссия! Мынау да бір қатар жоршып келетін еді ғой. Просто Құдалар үйтіп келмейтін еді ғой. Барлығыңызға сәлем. Сабиркин. Бә, как, блин, какое место вы организовали, ребята. Және өкінішке орай мені кінәлап, және де менің ол жерде кінәм бар. Үшінші орын алған Разия. Шапалға ұрайық, тамаша. Жаным, аңсағым, мойындап тұр еще. Кінәм бар деп қойған, Мойындап көрдім туралы не негіз кінәм жоқ. Бірінші сайыстың қорытындысы бойынша Сабиркин бірінші орын алды. Аңсаған қаза брошканды. Жобада ешқат мен осы отбасыдан бір қойды аламыз. Неге алған Садақтан деп ұтқан ше? үшін. Оны алып Мен осы тастады. жерде Потому что жобаны это ұйымдастырушыларға договорились, айтқым что келеді. Бұндай нәрселерді алдын ала ескертпейсіздер. Какая разница? Жоқ, негізі ескертсе мүмкін жасап Бет бақтық басталды. Күшті ұтып кетемін деп ойлап Жоқ, бізге арзан. Көкбет. Былай арқасында. О, қой, бұндай сылтаулардың керек емес конкрет. Ұтылдың болды. Ұстап шапалы ұрып қойсаңыздар болады. Бұл Құнар Плюс жобасы келесі кездескенше. Сау болыңыздар! Ана, тезек қойық. Прям жүрем дұрыстела. Тезек қойық. Жылаған кезің ба? Мен сол кездегі спортымен әлі жүр екенмін ғой. Тамаша, осымен алғашқы шығарылым аяқталды көргенімізден. Жалпы, қалай екен бір жыл бұрынғы өздеріңіздің? Бір жыл Интересно, прикольно. Қазіргі кездеріңіз, былай қараған кезде, қазір уже Түрімізден көрініп тұр ғой. Бір жыл өтіп кетті кәдімгі шынымен. Біз уже ақсеңгірлік болып жатыр. Ақсеңгір местный адамдар сияқты. сияқты. Иә, местный адамдар сияқты. Сендер кәдімгі очки кимейтін де болыпсыңдар ғой. Темный ше. Сендер байқайсыңдар ма? Каждый раз Құнарға келген сайын казалось, что еще год есть. Каждый раз. И когда недавно только көктемде бізде бірнеше ғана выпуск қалды деген кезде ғана сезіндік қой Құнардың бітіп жатқан. И у нас вот это ощущение было, блин, надо до конца андай прочувствовать жүру керек деген сондай. Бір нәрсе айтайын ба? Екі шығарылым қалды. Екі шығарылым емес, екі ары келіп алды. Мысалы, ертең келеміз, сосын 18-і келеміз. Молсыз. Бір прикол, мына жақта біз андай отбасы мүшелерімен, отбасы мүшелерімен, андай же әлі сезінбей тұрық қой, біріміз ұялып тұрық ше, Разия осымен, Сайырки, бәріміз бірімізді ұялып жүрген кездерімізде, мәдениетті барынша деп отқан кездер. Білмеймін, вечерді уже бастадық қылсам бұл отырсың. Мысал үшін, бірінші шығарылыммен, ертең бір 5-6 жылдан кейін бірінші шығарылыммен соңғы шығарылымды біреулері салыстырып көрсе, жер мен көк болып тұрамыз, оны уже осы үйдің баласы қысап жүр. Мысалы, мына выпусты осы Құнарды, мысалы, 10 жылдан кейін көретін болса, YouTube-тан ше. Ұялады сияқтысың андай. Аяқта айтқан шуткаларыңа ұялады сияқты. Айтқан әзілдеріңе ше. Несін бірінші шығарымды көрдік, енді осы жыл бойы не істедік, кішкене бір ойланып, осының бәрін біз тындырыппыз ғой деп айтып жүрсін деп, біліп жүрсін деп, мысалы үшін бағана, скоро 45-50 қой болса екен деп армандап отқаның, уже біз қазір 60 қойданбыз. 60-тан сосын анже қорамыз. Армандап отқан нәрсеңді біз уже реализовать етіп қойғанбыздар, мысалы. Мысалы, кішкентай қора сетік тартқан жерге үлкен қоралар. Қазір қора тұр ана жерде. Біз анау 1,5 метр стойкасы қалай деп тұрған жерде қазір уже кәдімгідей фундамент тұр деген сияқты. Көз алдымызда осындай жақсы өзгерістер болып жатыр. Ертең соңғы шығарылымға келген кезде бүйтіп естеріңізге дым түспей қалмасын деп біріншіден осылай көрсетіп жатырмыз. Дұрыс істепсіңдер әйтеуір, бір дұрыс істеген тірліктерің болды ғой әйтеуір. Болды, енді дәл осылай барып обед ішейік. Гүлденген әлем, бәріне сәлем. Құнар Плюс жобасының осы ең алғашқы өзіміздің сүйікті реалити шоудың ең соңғы ойынына қош келдіңіздер. Бізде бүгін ең соңғы ойын, осы ойын
осы жобаның тағдырын шешеді. Кім бірінші, кім екінші, кім үшінші орын алады. Және бұл отбасылық жоба болғандықтан ең соңғы ойынымызды отбасылық сайыс Толағаймен бітіреміз деп шештік. Толағайға қош келдіңіздер. Қалдарыңыз қалай, амансыздар ма? Бүгін бізде ерекше сайыс, 4 сайыс. Бізге отбасыларымызда да 4 мүшеден әрқайсысы бір-бірден ойынға қатысады. Уақыт бойынша эстафета бар ғой, кәдімгі Толағайда біріншісіне қатысады. Міне 4 жастық сияқты тұр. Не деп айтады? Құм ба не? Соны білмеймін ғой атын. Үшеуін салған кезде келесі отбасының мүшесіне қол бересіздер. Егер де мысалы үшін 4-еуін лақтырғанда 2-еуін салсаңыз, жүгіріп өздеріңіз барасыздар да 2-еуін аласыздар. Басқа отбасы мүшелері көмектеспейді тасуға, жүгіруге деген сияқты. Үшінші салған кезде келесі адамға қол береміз. Келесі адамда бізде құлып тұр. Көріп тұрғандарыңыздай, бізде ана жерде 15 құлыптай тұр, и ішінде 15-20 кілттей бар. Бірақ ол құлыптардың ішінде үшеуінің ғана құлпы бар, кілті бар негізі, үшеуінде ғана. Ол қайсысы екенін ешкім білмейді. Біреуін ашсаңыздар болды. Кез келген құлып ашылса болды. Келесі адамға қолы бере бересіздер. Түсінікті ғой, құлып бойынша сұрақ жоқ болса. Ары қарай жылжимыз. Ары қарай бізде ұпай лақтыру, домалақтарды ұпайға лақтырасыздар. 50 ұпайды жинаған кезде тоқтатылады ойын. Мысалы үшін сіздер плюс 10-ға саласыздар. 10, яғни ары қарай 40 жинау керек. Өзі 8 андай домалақтарыңыз болады. Ары қарай тағы лақтырғаныңызда -20-ға түсіп қалсаңыздар, 10-нан -20-ны алып тастаймыз, -10-ға түсесіздер. Сөйтіп плюс 50-ге дейін қашан жинайсыздар, соны күтіп отыра береміз. Егер де бірден плюс 50-ге барсаңыздар, онда плюс 50 деп тоқтатамыз. Сөйтіп келесі адамға қол бересіздер. 4-ші адам садақ. Садақты мына ағаштың бойында, сол ағаштан асып кетпей, 20 ұпай жинағанша дейін. Түсінікті ғой, 20 ұпай. Біріншінде 6 лақтырдыңыздар, екіншінде 7, 13, үшіншінде 6 лақтырдыңыздар, 19 болып қалма, 4-шін ұру керек болады. Сөйтіп 20 ұпай жиналғанша, 20 ұпай жиналды, сол кезде уақыт тоқтатылады. Сөйтіп командалардың жалпы уақытын санап, соңында осы жерде жеңімпазды анықтайтын боламыз. Түсінікті ғой? Сұрасам болады ма? Мынау клубтарда қанша мысалға 20 клуб болатын болса, 20 кілт бар, ана жақта. Олардың барлығы ашылады ма? Жоқ, үшеуі ғана ашылады мына жерде. Үшеуінің ғана кілті дұрыс. Үшеуінің ғана кілті дұрыс. Қай сайысқа кім қатысатынын өздеріңіз шешесіздер. Бірақ Дәке мысалы үшін біріншіден ананы ойнап, соңында садақ аттыру жолынан. Хорошо. Жақсы. Жасқы. Мен тұрып қалдым ба? Енді бірінші орын алғанға неше қой, екінші орын алғанға неше қой, үшінші орын алғанға неше қой демекші. Енді бұл жыл бойы біз бір қойдан, біресе екі қойдан, біресе қой бермей, біресе давай деп қой алып, сөйтіп неше түрлі нәрсе істедік. Енді соңғы выпуск болғандықтан, соңғы шығарылым болғандықтан бұл жерде де кішкене ерекшелік болсын деп есептедік. Бірінші орын алған адам, екінші орын алғаннан бір қой, үшінші орын алғаннан екі қой алады. Бірінші орын алған адам, екінші орын алғаннан бір қой, үшінші орын алғаннан екі қой. Үш қой алады сол кезде. Түсінікті ғой, Ал екінші орын алған настроениесіз болады. Үшінші орын алған жылайды деп ойлаймын. Түсінікті ғой, Бірінші орын алған адам, екінші орыннан бір қой, үшінші орыннан екі қой алады. Өте оңай деп ойлаймын. Сондықтан бұл жерде екінші орынға да таластарыңыз қатты болу керек. Түсінікті ғой, Егер де дайын болсаңыздар, өзіміздің ұлттық ойынымыз Сулейхадан бастап, кім бірінші екенін шешейік. Кім, мен былай айтайын, бұл жерде таңдамау деген болмасын, кім ұтылады, сол бірінші. Нормально ма? Маған барған дұрыс болады. Кім ұтылады бірінші? Ал кеттік. Ұтқан үшінші болады, короче. Ұтқан үшінші болады. Кеттік ал. Сулейха. Ұтты. Разия үшінші. Сулейха. Біріншіміз. Болды. Как хотел. Дәкенің отбасысы бастайды, құрметті көрермендер. Ал оған дейін сіздер комментарийға қай отбасы жеңеді деп ойлайсыздар, соны жазып кетсеңіздер болады. Біз үшінші отбасыдық. Мен шын айтайыншы, неге біз тас лақтыру істедік алдында? Вот Сулейха істемедік пе? Мен Сулейха жақсы ойнаймын негізі. Именно Сулейха. Вот Құнардағы ең күшті постоянно жеңетін нәрсе ол Сулейха мен. Ендеше ең алғашқы болып Боспаевтар отбасына шабал ұрып қояқ. Өзім бәріне, өзім. Бірінші бастағанды қаладым. Қалған екі отбасы енді екінші орынға таласып атты ғой. Әділ түрде болсын іштедім. Оңай жеңілін көріп алсын іштедім. Біз жасаған қателіктерді олар жасамасын деген ниетпен мен бірінші бастаймын деп отқам негізі. Сулейха да солай шешіп берді.
Ендеше біз Құнар жобасындағы ең соңғы ойынымызды бастаймыз. Алғаш болып бізде Дәкенің отбасы. Кеттік. Үшеу салу керек. Бастадық. Біреу бар. Хорош. Асықпа, Ақмарал, асықпа. Болды, қайтадан жинап ал төртеуінде. Бара бер. Маған беріп тұр. Тез ал бәрін. Екеуі бар. Біреу. Енді үшіншісін көрейік. Хорош, асықпа, аха. Көздеп ал бірінші. Көздеп ал. Дұрыстап, давай. Біреу ғана қалды. Иә, көп жинамай ақ қой. Ал. Давай. Асықпа. Асықпа, Ақмарал. Не жанбатсың, жанба. Атпай ақ қойсын да үшеу салынбайды ғой бәрібір алып келе берсін да екеуден кейін уж. Иә. Смысл оны атып. Иә. Бәрібір алып жинау керек болады. Ана время теряет так. Ей, бар! Папа қол бер. Ореке, бар. Енді қазір Орекең бізде мына 15 құлыптың ішінен мен бұлай басқа отбасыларға көрсетпей тұрайын. Осыған қатысатын ба? Соның ішінен Анаң қатысасын. үшеу ғана бар. Сол үшеуінің біреуін табу керек. Соның біреуін ашса болғаны. Менің жаңа темірге неткеннен кейін. Темірге жақынбыз. Жақында болғаннан кейін. Енді Орекең баяғыдан бері газель, діңгілті, КамАЗ діңгілті, сондай кілттердің барлығын біліп жүрген кісі. Уақыт, это на время. Бұл жерде енді бастысы шыдамдылық қой. Және жол болу. Или үстіне қойдың. Жылы. Осын наоборот көрсең. Бар! Тамаша! Қол бер, Жеңгемізге қол бересіз. Тамаша, енді жеңгеміз 50% жинау керек. 50! Болды, Дәкеге қол береміз, болды. Дәкеге қол береміз, болды. Мен де көп особо нетпедім. Мейлі жеңілсе екінші орын болса да, сондай ойлаусыз лақтырып жібергем. Өзім қорқып кеттім. Бірдеңе білдірдім ба деп аңсаған айғайлап жібергенде. Зильфа тәте вообще білмеймін қалай чудо бар ғой, реально. Қалай бір секундта лақтырды и 50-ге түсті. Болды. Ужас, жеңге. Бізде 20% керек. Садақтар. Әзірге 0. Садақ қатты ұзақ болады сияқты. 20% керек бізге. Ана садақтарын дұрыс беді. Алдындағы садақ бұндай емес еді ғой? Негізі алдыңғысы бұл басқаша еді ғой. Мынау вообще қуып тұр. Тигізіп көрші кән бір. Сәл жоғарады. Бар? 0%. 0. Жоқ, андай сызық болса көбіне санап жібереміз. 1, 10. Садақтың жебелері бұлай пластмасс екен. Бұлай кішкене қисық тұрады. Түзу емес қисық. Бір 2 рет атып көрдім. Қисық көретін түсінімді. Мен көрсіңдер кадрда солға қарай 2 шаг жасадым да, сосын барып аттым. Сосын тие бастады. Деп түсініп алдым. Сосын Сабит екен ғой, Разияға түсіндірдім. Солға қарай тұрып атсаңдар жақсы тиеді деп. 9% жинау керек енді. Өлі. Мана, салам алейкум. Болмайды деймін ол садақ. Көрек, ладно. Так, бізде 5-ке 1, 6% бар. Енді 14% қалды. 6-ға 9-ды қосамыз. 15, 5% қалды. 5-тен көп кез келген жерге тиіссе бітті. Стоп! Бізде 8-ге тигізіп, соңында Дәке 22%-ға жеткізді. Тамаша, шапалақ ұрып қойыңыздар, алғаш болып Оспаевтар отбасы. Тамаша. Легендасын вообще. Және Дильфуза жеңгемізге ерекше шапалақ ұрып қойып өткені бір лақтырған кезде 50%-ға жеткізді. 50 ма бірден. Тамаша. Жақсы болды. Не, садақ істейді екен. Просто мына қолда тіреп тұру керек екен акасы. Күшті, қалай екен, ойнап көргенсіз ба бұрын осындай ойынды? Тиктоктан көрген, ойнап көрмеген, бірақ бүгін алғашқы көрсеткіші Тамаша. Жеңгеміз ше? Бірден 50 деген. Мен ше садақ дейді дайындап тұрғанмын, 50 түсіп шоке болып қаласың. Тамаша, Ореке өзіңізде? Бәрі жақсы. Орекеңді тез тапты, молодцы, жалпы семьямыз молодцы. Орекең қандай механикасын біліп алды, кілттерін. Тамаша, күшті. Өзіңде әдемі жаптыңыз. Тамаша, құтты болсын.
Сіздердің рекордтарыңызды әзірге айтпаймыз. Бізде екінші болып Будешевтер отбасы Марта жеңгеміз бастайды. Алғаш болып лақтыратын. Ендеше 1, 2, 3 кеттік. Инат. 1. Қайттан бір жинап алып келсеңіз, қалған екеуін салып тастауға. Оны алып алмасаңыздар болады, өзіңіз патша көңіліңіз. 2. Тамаша, біреу ғана қалды. 3, тамаша, қол береміз Мәкеңе. Кілтке. Мадияр ағамыз кілтке барып, енді осы жерден құлыптардың арасынан бір құлыптың келген болу керек, соған енді іздейді. Не айттым? Осы құлыптардың ішінде 3 құлыптың кілті бар. Сол 3 кілті бар құлыптың біреуін тапса жеткілікті. Сол бірінші тапқанға дейін қазір өмір сүретін боламыз. Кілт таңдаған себебім ол жерде интуиция керек. Бұл ойында негізі шыдамдылық және төзімділік. Сосын, вау, стоп, кетті. Әмірге, Әмір 50% жинауымыз керек. Одан кейін Мадияр, мен шынын айтайын, көрген жоқпын. Мен өзім дайындалып тұрдым анау садаға туып. Олай лақтырма. Кішкене жайырақ лақтырсақ. Білемін. Так. Қазір атып көрдім мен жаңа. Так. Нан істеңіз болды. Асықпаймыз. О, почти. Әмір. Давай, біреуін алып. Бәрін жинап ал қайтадан. Тез жина, Әмір, тез, время. Дәл осы жерге барып тұрып ал. Мына жерге тұрып алды. Асықпай лақтыр. Ол жаңа сайыстың реттілігін Әмір таңдады. Күшпен қоймады, қызық көрді, жаңа кольцомен цифраларға лақтырам деп. Біз оған мен лақтырған лақтыр деп едім, оған кішкене қасарыз. Анау тиіп, обратно кетіп қалып жатыр. Көріпсің ғой, ойыма обратно кетіп жатыр. Сол үшін бұдан да жайырақ лақтырсам болады. Бірақ жайырақ, мягче. Жұмсақ. Бұдан да жайырақ лақтыр. Жайырақ лақтыр. Шығып кеткенші бірген. Асықпа, Әмір, асықпа, жай лақтыр. Әрине, бала енді, бала біріншіден, екіншіден ол бала түгілі үлкен адамда бүйтіп құлағың түбінде напрягать етіп тұрса, адам жоғалтып алады состояниені. Сол қиындау болды деп ойлаймын. Мен мүмкіндігінше бәрі жақсы, ничего, нормально, қазір жасайды деп бүйтіп кішкене күш беруге тырысып тұрдым. Міне, плюс 5, 45 қалды. Жай, Әмір, жай, жұмсақ лақтыр. Опа. Все, вы испортили настрой. Енді. Түсіп атыр негіз, Жай. Түсті ғой тағы да, жай, Әмір. Тағы бір жинап ал, давай. Сол, мен баламның ойын ойнап қалдым ана жерде. Баламмен бірге ана кольцоны алып лақтыр жергім келді, бірақ ойын шартын бұзып жібермейінші деп ойладым. Уақыт көп сол жерді. Давай тағы да. Міне, 20, бітті, 50 ма? Жоқ, 40 болды, енді 10 қалды. 10-ақ қалды, Әмір, давай, 10. Ұрыр. 10-ға лақтырма, любойын лақтыра берсей. Любойына лақтыр. Әмірге келді кезек. Сөйтіп, Әмірдің кезегінде ұзаққа тұрдық қой. Тұрдық, ұзағынан кеттік сол жерде. Адам, үлкен адам айтқан тыңдау керек қой негізі. Қазір мен кеп айтайын, ладно, тыңдама. Анау кеп айт, тыңдама. Әкесіне тыңдау керек қой. Бала ғой, жарайды. Мен сенен сол ғой. Болды, бітті. Бітті, сап. Қол береміз. Сапқа жүріп бар, қол бер. Жинап тұрғандай. 20 апай. Мен мынаны ата алмаймын, достар. Сәл жақындап ұра берсін. Мынау дұрыс емес. Бар! Еба. 7. Ата алмаймын деп атты. Дәл ортасына почти дегізгенше. Дәл осылай ғой. Мынау негіз тиді, я? Қайтып кеткенше. Біздің отбасында өз қайтып кетеді осылай. 13 ұпай қалды. Бар! 1, 8 болды. Енді 12 ұпай. 20 анада да? Он 11 болды, 9 қалды. Ах, екен. 9 ұпай қалды, 11 болып тұрмыз.
Дұрыста ар жағында тұрған жоқпын. Чуть левее стань, чуть левее стань. Левее, ага, от себя. Левее, алдыға сәл жақындасаңыз бол. Кетпей. Левее от себя, ага, все. Ай! Негізі осында қаттырақ қой. Екі рет дейді осылай. Тартсай, сап. Опа. Тағы да 4 ұпай, 15, енді 5 ұпай қалды. Өзіме жинау керек па? Иә. Любой бір 5 ұпай. Я бұл кішкене басқаша болды ау деймін, садақ. Кішкене басқаша болды садақ. Біз атқан кезде басқаша болған садақ. Мына жерде сәл басқаша болды да, сол ыңғайсыздау болды. 5-тен нені, рогатка тартып көрсейші, резинкісін. 5-тен ұпай, 5-тен көп ұпай болса болды. Төрт ұпай қалды. Біреу кетіп жатыр ма? Жоқ, бірге тиді, 2 рет. 3 рет бірге тиді, 4 рет. 4 ұпай ғана қалды. Міне, 3 ұпай, бір-ақ ұпай қалды. Міне, 6, 10, 17, 18, 19. Өлі. Міне, мына жерде. 10 секунд мен атынан. Любой ұпай. Ұпай болса болды. Міне. Сап просто асықпай, последний рет атып көрсей. Анан, оң саусағымен тіреп көр, и тарт, резинка тарт, и жібересің. Все. Мынау кіретінес пай дейді, точно атқанда. Любой ұпай, 19 болып тұрсыз. Сәл қаттырақ. Тарт. И левее бери, чуть левее. Ага. Резинка күшет бет родной. Айбай басым. Нормально. О! Стоп! 9-ға тигенше соңында. Болды, 30-ға апарып тастады почти. Тамаша. Я, біз ойлаймын, егер де әмір бірінші болып Марта жаңа кольцоларды ойнаса, тезірек бітер едік деп. Тамаша, осымен бізде екі отбасының сайысы аяқталды. Енді шешуші Разияның отбасы, Абдрахимовтар отбасы қазір бастайды. Біз ойындарымызды орындарына қойып алайық біріншіден. Енді Сабираларда әмір құтқарып тұрды ғой біздің ситуацияны. Менің ойымша сондай болды. Марта біраз ызаланды сол үшін. Біраз ұрыс естіді әмір сол үшін мамасынан. Бірақ еш өкініш жоқ. Болған іс болды, ешқандай. Бала ғой, жарайды, бала ойнағаннан кейін. Қиын болып кетті. Жаңа вообще ата алмай тұрдым ғой, вообще басқа жаққа кетіп жатты. Әмір анаған күш бермей атам деп атып алып, негізі нан ойнайтын болады. Жарайды, енді бұйырған болады, ничего страшного. Әмірге мен ренжіп қалдым, иә. Сен мені тыңдамай, ана мен лақтыратынды нетуің керек, кішкене уақыт созып кеттің деп кішкене ұрсып алдым. Енді балам ғой, жаман болсын демеймін, просто тыңдап, содан кейін барып шаман келетін зат атқар деп айтқым келген. Бүгінгі сайысымызды аяқтайтын Абдрахимовтар отбасы, дәлірек айтсақ, Аян ең алғашқы ойынды бастайын деп тұр. Байқағанымыз бойынша әр отбасы әртүрлі сайысқа өздерінің подходтарымен бастайын деп жатыр. Сондықтан көрейік ал. Бізде уақыт жағы болса. И үшінші бастаған ол андай плюсы көп оның негізі. Сен кімнің қандай қателік істеп жатқанын көріп тұрасың, сосын олай істемеуге тырысасың дегендей қатты қуандым Сүлейфаға жеңгеніме. 1, 2, 3, Аян, кеттік! Давай, Аян. Аян, көзде. Асықпа. Аян, бұлай, алақанымен ұстап ал. Көзде оңай болады. Қаттырақ лақтырасың осыны. Аян, давай. Бәрі жинап келеді. Жүгір, тез. Төртеуінде жинап келесің. Давай. И маған екеуін берді. Или жерге қоясың ба қалай? Уақыт өткізіп жатсың, болса. Аян, уақыт. Асықпа. Лақтырған кезде асықпа қалады. Біреу. Опа, давай. Аянда бірде-бір күмәнім болған жоқ. Максимально тренер сияқты тұрдым, ой көрдіңдер ме? Аян, давай. Аян деп мені түсірсіңдер. Екеу. Аян, давай.
Бар жинап кет өтуінде. Ана ауамен Лақтырып көр. осы екеуінің біреу кірсе болды. Ты сможешь. Кеттік ал. Ты лучше, Аян. Болды. Қол бер, Қол бер. Молодец. Енді бізде Разия. Сосын Аян деген қуаныштан деп маған қолын беріп, ұмытып артқа кетіп, Аян қол бер деп. Аян бірақ сосын артқа қарап қолын беріп маған. Осы мыңғырық кілттің ішінен үшеуінің кілті дұрыс, сол үшеуінің біреуін тапса болды. Разия бірден Разия отырып беріліп ойнап атқан көрініп тұр, жерге кәдімгі отырып алған. Ана жерде бір кілтте екі кілт бар екен ғой. Қосылған сондай қиындықтар бар. Мен кілтті алам дедім, себебі мен көп реалити шоу қараймын өзім негізі. Сосын бір реалити шоуда андай всегда былай кілтпен нелерді ашады, замоктарды ашады. Дұрыс кілтін табу керек. Соны көріп алғам ғой мен. Сосын ойладым, мен тактикам бар ғой негізі деп. Кілтті таңдадым. Құлттардың ең қиыны бәрі бұрылады да, ашылмай қалады да, соны бұрылған кезде ішіндегі үміт оты жанып тұрады ғой. Үміт оты болады дейді адамдарда жәнегі. Кілтке кішкене миым жетпей қалды, кілттің формасына қарау керек деген сияқты. Мен деген тұға берді бой жерге. Ашылды. Қол береміз, келесі. Ал кеттік, Толқын жеңгеміз. Бізде 50 ұпай жинау керек. Разия сәл оңға. Аха. Мана Толқын дәте, жаны қобалашып кетті Толқын дәте. Негізі сайысқа айтты ғой, үшінші Абдахимовтар отбасы сендер бастайсыңдар демей тұрып, Толқын дәте смело тұрды ғой. Мені 50-ге 5 секундқа деп тұрған. Сосын сайыс басталды, Толқын дәте қолымды бердім. И мен сезіп тұрмын ғой Толқын дәтенің кішкене жүрегі бүйтіп дүрсілдеп потеря ұстап қалғаны. Почти. Минус 1. 51 ұпай жинау керек. Дымда қылмайды, минус 1 деген не ол? Толқын дәте, вы серьезно? Как мы с вами репетировали? Бірден 50-мен ақ жеткізіп аласыз. Почти. Все, хорошо, хорошо. Почти. И... Қатты лақтырмаңыз, Толқын дәте, қатты лақтырмаңыз. Ой, блин. Бір жинап алыңыз, күштеп тұрып барлығын. Давай, тез, Толқын дәте, тез, уақытқа. Барлығын бір жинап алыңыздар, сөйтіп. Толқын дәте, уақытқа. Бір атып шықсаңыз болады. Әзірге минус 1-де тұрмыз. Кеттік ал. Қатты лақтырмаңыз. Спокойно, спокойно. Минус 2. Дымда қылмайды, минус 2 деген минус 30 емес. Минус 12, ладно. Мен басында қорқтым. Ана бүйтіп ана нені лақтырғанға шеңберге. Бірінші рет қиын болды. Сол не болса да лақтыра берейінші деп жан жақтан бәрі поддержка беріп, былай лақтыр деп. Өйтіп бірдеңе қыламыз. Минус 12 тағы да. Енді 12 ұпай жинау керек. Енді 12, давайте. 10, 12. Или 50 болса 50. 50 болса 50. Лақтыра беріңіз. 20 болды, бітті. Тамаша. Кет, қол береміз. Минус 12-ден алып шықты. Минус 12-ден минус 70 қылды. Енді соңғы болып бізде Дәуіт ағамыз. Сіз лучшысыз, Дәуіт аға, мен білем. Әзірге 1 ұпай. Құлаттыңыз. Көтер. Ал кеттік, бағана 10 секундымыз беріп қайттан. Көзденізші. Асықпаңыз. Өлем, мұнау деген. Давай, үстіне лақтырып көріңізші. Садақ дейіндерші маған, пожалуйста. Садақ не говорить? Садақ дейтін бізде черный списоктағы сөз үйдегі. Ал, кеттік ба? Дайымыз ба? И жалғастырамыз. Кеттік. Әзірге 9, 11 ұпай қалды. 11 ұпай. Мен сәл былайырақ тұрайыншы. Дәуіт аға, сосын дальше Дәуіт аға, дым комментировать етпей-ақ қойыңызшы оны. Просто не комментировать етесің Дәуіт ағаның садақ атқанына. Дым сомнения жоқ, просто уверенность. 11 ұпай. 10 ұпай қалды. 8 ұпай қалды. Ойбай, 9-ға 10 болдық. Енді 10 қалды. 10-ға біз плюс жағын қосамыз. 2, 1, 11, 9 ұпай қалды. Және 9 болды. 20, тамаша. Тамаша. 10-ға тегіз келінше. Ужас, тамаша. Дәуіт аға, өте керемет. Өте күшті ойын. Барлық командалар ойынға қатысқандарыңызға көптен көп рахмет. У меня слезы
Жоқ. Мен өзіме көп алғым келіп тұрған жоқ. Последний сайыс, еще ана жақта 2 қой бересің. Мен, короче, негізі бар ғой. Мен Толағайға үшінші, қалай вообще Толағайға дегенде уже Құнардың последний ойыны ғой. Уже үшінші орынға дайын болып келдік. Негізі былай қарасақ ше, мысленно мен өзім дайын болып келдім. Себебі мен ойладым, так, 1 қой артамыз. Еще тағы 1 қой алады. Короче, мен санау білмеймін, короче, мен даже санағым келген де жоқ ана жақта. Мен ойладым 3-ші орын деп. Осымен біздің Толағай сайысымыз соңына жетіп қалды. Енді эмоциялармен бөлсек. Дәуіт аға, тамаша, 10-ға тигіздіңіз. 9 болды. 1, 10 болды. 21. Аян қалай? Көңіл-күйің қалай? Бәрі жақсы? Күшті. Енді бұл ойында минусқа кетіп, қайтадан плюске, минус 12-ке кетіп қалдыңыз ғой сіз бағана бір моментте. Плюс 70. Плюс 70. Қалай жинадыңыз? Қалай? Бала кезде қатысып едіңіз? Мен қатысқан жоқпын. Қатысқан жоқсыз ба? Ана минус 1-ге 2 рет түскен кезде қандай күйде болдыңыз? Минус 10-ға түскенде ше? Тоже. Сөйтіп плюс 50 болып, сөйтіп... Кешке уже жиналған тұрып, 4 күні мен чемоданды. Тамаша. Тамаша. Күшті, және Разия, клуб бойынша просто сен алдында бүйтіп сала бердің, ешқандай логика ештеңе болған жоқ қой. Блин, бірдеңке айтайын ба? Білмеймін, сіздер естіңдер ма, естімедіңдер ма? Мен бүйтіп тұрдым ғой, когда бәрі сайысыватты ғой, ішінен бүйттім, о құдайым, егер мен 2-ші орын алып, или 1-ші орын алып қалсам, маған бір не берші, белгі берші, пожалуйста, о құдайым деген ғой. И прикиньте, вот валлахи айтайын сендерге. Көрші неден, үйден өзбекше өлең қосылды. Валлахи айтам сендерге. Реально, мен сол кезде спокойно болып қалдым. Реально айтам. Потолок болды. Одан кейін бітті. Одан кейін почему-то именно сол момент, это когда Даке 1-ші болып бітті, сол кезде мен ішпен тұрып, о құдай, пожалуйста, 2-ші 1-ші орын бір знак берші, пожалуйста, құдайым деп тұрғам ғой. Өзбекше өлең қосылғаны бар емес па? Валлахи айтам. Одан кейін әмір келіп айтпай ма? Мен ана лақтырғым келмейді, мен ана 3-шіні лақтырам демей ма? Прикиньте, мынау жайдымдай болған нәрсе деп ойламаймын негізі. Өзбекше өлең қосылғаны ше, бірақ Қазақстанда жүріп қой, біз Ақсеңгірде жүріп қой. Потолок болды мынау. Білмеймін, ана өзбекше өлең жылу берді ма, бірдеңке болды десең. Осымен біздің Құнар Плюс жобасындағы ең соңғы ойынымыз аяқталды. Құрметті отбасылар, бір-бірлеріңізге керемет шабал ұрып қойсаңыздар болады. Тамаша! Жыл бойы қаншама сайыстардан, жарыстардан аман-есен өткізіп, бет тырнасып, аман-есен осы финалға дейін жеттік. Финалдық ойынымызда соңына келіп қалды. Енді финалдық ойынның нәтижесін айтып өтейін. 3-ші орынды иеленген 12 минутта осы біздің Толағай сайысымызды аяқтаған Мутешевтар отбасы, Сабиркин отбасына шабал ұрып қойыңыздар. Және 1-ші орын мен 2-ші орынның арасы 10 секунд қана екен. Осындай тартысты тамаша Толағай отбасылық сайысында 2-ші орынға ие болған Абдрахимовтар отбасына шабал ұрып қойы. Және алдына жан салмай, тек бұл сайыста ғана емес, басқа сайыстарда да алдына жан салмай, бүгін 4:02 уақытында өздерінің сайыстарын бітіріп, 1-ші орын алған Боспаевтар отбасына шабал ұрып қойы. Тамаша. Және бұл ойынның ережесі бойынша бізде 1-ші орын алған дәкелердің отбасы енді алдына жан салмай дегенімізге, сөзімізге рас болып тұр. Бізде 2-ші орын алған Разиялардан 1 қой, және 3-ші орын алған Сабиркиндерден 2 қой. Сондағысы алған кезде бізде Сабиркиндерде 59 қой еді, 57 болды. Разияларда 58 қой еді, 57 болды. Және дәкелерде 65 еді, 1048 қой болып кетті. Және құрметті көрермендер, құрметті біздің сүйікті көрермендеріміз және біздің құрметті отбасылар, біздің Құнар Плюс жобамыздың жеңімпазы 50-60 қойма, неше қоймен, және 10 миллионды жеңген Боспаевтар отбасына шабал ұрыңыздар. Тамаша.
орын екеу. Рахмет, рахмет, үлкен рахмет. Кірпік министрінің бүгін қамасыз маған. Құшақтап қояйын. Құшақтап қояйын, бәрінде Әміржан айналайын. Құшақтап қояйын, бәріңізді құшақтап қояйын. Құшақтап қояйын, айналайын. 10 миллион теңгенің жеңімпазы Бозбаевтар әулеті құшақтап қояйын. 10 миллион теңге жеңімпаз болды. Күшті, толағай сайысына рахмет. Десе, сондай болсын. Құрметті көрермендер, бұл жобаның ерекшелігі бізде екінші, үшінші орын деген жоқ. Бізде екі бірдей екінші орын. $100 жинамаңдар. А че 10 миллионды естіп беріп атсыңдар ма не? Осымен біздің шығарылымымыз әлі аяқталған жоқ. Біз қазір жиналатын жерімізге барып әдемілеп қоштасамыз. Ал оған дейін біздің блогерлеріміз өз отбасыларына барып қоштасады. Ал мен ауылмен қоштасып келейін барып сағынам. Сіздер комментарий, лайк жазыңыздар. Екінші маусым күтедіміз деп сондай бірдеңелерді жүргізуші ансамбль деген сияқты. Керемет. Керемет. Күшті, қуанып тұрмын. Қалай болады осы үшінші соңғы қалай болады деп білген бір сіздердің былай бір не жасайтындарыңызды. Не айтайын? Дым айта алмаймын ғой. Нәтиже көрсетіліп тұр ғой, нәтиже көрініп тұр. Сондай, мен қайталап айтамын. Бұл жерде мен бірде-бір еңбегім жоқ деп айтайыншы. Себебі бұл жерде отбасы тырысты, отбасы қатысты, отбасыдағы 5 бала-шағаның несібесі деп айтамын, басқа ештеңе емес. Даже лақтырғанда түскен осының алды қанша сайыстар, қиындық басына бір 7-8 ай ұтылып келатқанның барлығы тек осы кісілердің арқасы. Жеңімпаз деген атқа лайық. Мен ғой. Мен туралы солай біткеніне қуанып тұрмын, то что екі адам екінші орын алғанына. Ешкімді андай ешкімді әсіресе. Уже богатый смех отыр өзіне? Уже күлкің богатый смех отыр. Болды, міне, соңғы